Бұл күнделік қолыма 3 ай бұрын түскен болатын. Қандай жағдайда қолыма түсті, ол жағы маңызды емес деп ойлаймын. Бастысы осы күнделікке жазылған әңгімелерді дәлірек айтсам, оқиғаларды сол қалпында сіздердің назарларыңызға ұсыну. Кім білсін, бұл күнделікте жазылған боямасыз оқиғаның кейбір кейіпкерлері осыны оқитында болар. Менің міндетім әдеби мәдениеттің негізін сақтай отырып, кейіпкерлердің атын өзгерту, бірақ оқиға өткен қалалар мен орындарды атаусыз өзгеріссіз қалсын. Сонымен әлқисса бастаймыз. Бірінші оқиға. Бүгін досымның туған күні. Хат ажалдап қойғанын айтып таңертең телефон соққан болатын. Енді міне, бар жақсымды киіп, барымды арқалап, айтқан жеріне жеттім. Жол бойы бүгін ішпеймін деп байламға келіп, өз-өзімді қайраумен келдім. Алдында ішкеннің кесірі қатты батты. Беріп тұрған қызға қайратымды өткізе алмай қайтқанмын. Көп адам жиналған екен, көзіме оттай басылған шашын сары түске бояған ботагөз аққұба қыз болды. Бойы ортадан сәл төмен, ашаң жүзді қызға бірден құмарым ауды. Сазандай санын жалтыратып, көтін бұлтитып, емшегін жартылай жалаңаштап, қызыл көйлек киіпті. Дастархан басында өкінішке орай қарама-қарсы отырып қалыппыз. Оның үстіне ойнақы көзбен атып, іші бауырыма кіріп бара жатқандай сияқты. Ары-бері еңкейгенде, онсыз да алды кең көйлегінен 3 размерлі емшегі салбырап көрініп, мені мүлде есімнен тандырды. Қалайда жеке қалатынымызға бек сенімдедім. Міне арада біраз уақыт өткеннен кейін биге шықтық. Аздап ұрттап отырып, қыз масайып қалыпты. Аты Торғын екен. Бастапқы қол жүгірту фазасы сәтті аяқталды. Арасында жарық сөнген кезде болатын баяу ырғақты би кезінде қолдары емшегінің формасын жақсылап зерттеп шықты. Қысқа етегін көтеріп, артын сипау қызға қатты ұнады. Ендігі кезекте оңаша жерге алып шығу болды. Оның сәті тек жарты сағаттан соң түсті. Таза ауаны сылтауратып, үйдің артындағы баққа алып келдім. Көктемнің соңғы күндерінің бірі, жылы кез еді. Үлкен бір ағаштың қалқасына барып, оңаша қалған соң қыз мүлде ашылды. Сүйісу, аймаласу процесі өте қатты құмарлықпен өтті. Қай қыздың болмасын, мойнынан сүйсең, асты суланып шыға келетін әдет емес пе? Ақтамағынан жеңіл өбіп өткенде, қыз ыңырси балқып, қолын менің ауыма жүгіртті. Қыз көйлектің иығы сыпырылдап, лифчик төмен түсірілді. Енді айқас топ-томпақ екі емшекпен менің қолдарымның арасында өтті. Қызда менің мүшемді уысы толғанша ұстап рахатқа батып барады. Бір қолыммен келте етектің астына салдым. Трусидің сыртынан жеңіл сипап, сосын барып бір жағын сәл түріп, клитордан сипадым. Бір қолыммен емшегін қысып, екіншісінің сосогымен тіліммен қытықтап жатырмын. Ана жері дымқылданған қыз маған үйкеліп, даусының ыңырси шыққанына дейін сездім. Теріс қаратып ағашқа сүйеп тұрғыздым. Қысқа етекті жоғары түрдім. Труси бір жағына қарай сырылды. Жайлап бойлап сұқтым. Қыз балқи ыңқылдай бастады. Екі емшектен қыса ұстап соққылай бастадым. Менің ырғағыммен бірге қыздан да тынысы да жиілей бастады. 10 минуттай сықылдаттым. Жалма-жан суырып алып сыртқа бітірдім. Қыздың сәл-пәл тершіген жүзінен ризашылықтың табын таныдым. Үлкен ағаш қаласындағы Торғынмен жақын таныстық. Үйдің екінші қабатындағы тар бөлмеде жалғасты, бірақ ол жағын кейін басқа оқиға. Екінші оқиға. Жоғарғы қарай көтерілгенім есімде жоқ. Бар білерім бал татыған еріндердің дәмі, алкоголь араласқан қыз құмарының иісі. Басым айналған соншалық, төменде дүрсілдеген музыкада әсер етпейді. Бар есіл дертім Торғынды тар төсекке аунату. Төсекке жетпей жатып, суланған труси шешілді. Көйлек те жартылай сыпырылған қалпы төмен сырғыды. Бірақ лифчикпен біраз алысуға тура келді. Қара киген екен, біраз қинады мені. Қыздың мойнынан аймалай жүріп, оны да шештім. Қыз бүкіл денемді жалап, төмен сырғығанда өзімнің де лыпасыз тұрғанын аңғардадым. Қыз баяу төмен сырғып, қолапандай мүшемді аялай бастады. Жұмыртқаларымды бірінші көргендей алақанды ойнатты да қатайған мүшеге ауыз салды. Бір сорғаннан жұлын тұтаммен рахаттың не екенін сезгендей болдым. Шашымнан умаждай ұстап жабайы рахатқа батып, қанша тұрғанын білмеймін. Көзімді әрең ашып төмен қарасам, қыз қомпылдатып сорып жатыр екен. Енді сәл кешіксем, қыздың аузына бітіретін түрім бар. Торғынды қақалдырмай тұрғанда ұрғылайын деп жоғары тарттым. Төсекке құлай кеттік. Аузына берген аздай енді кемшектің арасына қоптырғым келді. Торғын шалқалай жатты. Ойымды бірден түсінген сияқты, үбілкен екемшектерін қыса ұстап ыңғайыма көне кетті. Мен қоптырып жатырмын. Аздан соң төмен сырғыдым.
Қыз бұтын кең ашып шалқалай жатты. Шайлап кіргізіп изеңдей бастадым. Тағы деген торғынның балғын даусы мені одан әрмен елтеді. Осылай біраз соққылаған соң екі аяғын иық қалдым. Күн түймесі кеңінен ашылды. Түбіне дейін тығып қатты ұрғыладым. Екі қолым емшектерден босамайды. Ұзақ айдадым. Бұл жолы да мүшеқаптың жоқтығы білінді. Жалмазан суырып алып, ақ бұрқаншақты қыздың үстіне жібердім. Бәрі болып бояу сіңгесін. Ең бірінші ойлаған ойым бұл қыз қанша жігіттікін сорды. Ал мен онымен сүйістім, құсқым келді. Бірақ амал не? Енді аузын дұрыстап жуып жүрген шығар деген соқыр үмітпен үйге қайттым. Үшінші оқиға. Аружанмен танысқаныма бүгін екінші күн. Қалай екінші күн? Күні кеше ғана көз алдымда ойнап жүрген көршінің маңқа қызы сияқты еді. Енді міне бой жетіпті. Мен басқа қаладан екінші жылдың ішінде құлым мүсін айқындала түсіп. Сәл бүйралау келген қолаң шашы керемет көрік беретіндей. Бұрын бала күнінде киіп жүретін шорт топиктерін бұл күндері ашық түсті жеңіл көйлек ауыстырыпты. Бұлтиған бөксесінің бүлкілінен еркек мүшесімен етене таныс екенін аңғаруға болатын еді. Ебін тауып жүріп әйтеуір сөйлестім. Басында қалап жүрген қыз енді менімен жыртыңдасуға жарап қалғаны білінеді. Сол жыртыңдасудың жалғасы ертесінде менің көлігімнің ішінде жалғасады деп еш ойламаған едім. Жаздың желсіз түні дүкенге барып келейік деген сылтаумен Аружан менің машинама мініп алып еді. Колледждің бірінші курсын бітірген қызды оңаша алып кету мен ойлағаннан да оңай болып шықты. Ауа райының қандай әсерлі екені жайлы әңгіме енді кіндіктен төмен түсіп, жанды жерге барып қадалды. Сыраны сызылта ішіп отырған 17 жасар қыз әңгімешіл екен. Мен әдейі қоздыра аяқтарын айқастырып отыр. Аппақ санға қолымды жүгіртіп бастадым. Жеңіл сүйісіп отырып санынан сипалай бердім. Жас қыз бар ыңғайды маған беріп, бар ырқыма көніп жатыр. Келесі кезек екі санның арасындағы бір сызық саусақ тығуға тура келді. Ернін мойынның омырауын сорып, көйлектің сыдырмасын ағытып екемшекті жалаңаштадым. Орташа келген кеседей төңкерілген жағын ғана қос анарды кезек сорумен болдым. Сасоктары қатайып, қыз ыңырси шашымды сипалай берді. Бір қолым қыздың ауымен әуре болып жатыр. Труси суланды. Менікі бас көтерді. Қызды көліктің артқы отырғышына жатқыздым. Айналдырған аз уақыттың ішінде ақ көлік пен ақ труси шешілді. Қыздың еш қарсылықсыз берілгені мені ойландырып та жатпады. Қызды бір қырынан жатқызып артынан жақындадым. Оймақтай ғана көліктің артқы отырғышы ыңғайсыздау екен. Өзім сыртқа шығып тұрып істеуіме тура келді. Біріншісін тез бітірдім. Тар екен. Аздан соң Аружан үстіме мінді. Анандай кинодан бар көргенін істеп тырысып бағуда. Ыңқылдаған балғын даусы тым әсерлі еді. Осылай екі рет көлікті сіркілегеннен кейін үйге қайттық. Келесі жолы Аружанға жаңа позаларды үйретуге уәде бергем. Көреміз, ол қыз енді маған үйретіп жүрмесе. Төртінші оқиға. Бұл қызбен алғаш кездесуіміз мен үшін жақсы әсер қалдыра қоймады. Орал қаласының түнгі клубтарының біріне бас сұққан едім. Іссапармен келгеніме бүгін үшінші күн болды. Ертең күн жексенбі. Тыпыршып үйде жата алмадым. Бейтаныс қалада жалғыз өзімді еркін ұстауға тырысып, ең алғаш кездескен түнгі клубқа кіре салғанмын. Енді міне темекі шегетін арнайы орынға шығып, көк түтінді будақтатып тұрмын. Дәл жанымда телефонмен сөйлесіп бір бойжеткен тұрды. Мини юбка үстінде кигені жеңіл киімсымақ. Қыз үйден киініп шығарда шешінудің барынша жылдам болғанын жоспарлап шыққан болуы керек. Биік каблугынан еркетотай қыз екенін аңғару қиын емес. Қозғалысы мен дауыс ырғағы оның тым тәкаппар екенін аңғартып тұрды. Маған самарқау ғана көз тастады да жіңішке темекісін еріне қыстырды. Сөйтті де телефонмен сөйлескен қалпы маған жақындады. Темекі тұтат дегені. Сырт етіп шырпы жағылды. Бұрқ етіп темекі тұтанды. Қыз маған қарамаған күй теріс айналды. Келесі жолы атасының бас темекі тұтатамын. Ілтипат білдіріп басын бір изесе де болар еді. Ішімнен бұрқ етіп бір боқтадым да ішке ендім. Арада сүт пісірім уақыт өткеннен кейін қарық сатқан карма мини юбкамен қайта жолықтым. Көңіл күйі тым жақсы сияқты. Сәсі түсіп тілдесіп кеттік. Неге екенін білмеймін, ат есімде қалмапты. Бар білерім арада аз уақыт өткенде қыздар туалетінде аймаласып жатқанымыз. Үстіне ораған жеңіл шүберек оңай шешілді. Ақылыңнан айналайын, Ару лифчик кимеген екен. Емшегі аса үлкен емес. Екі сосок екі жаққа қарап сүйірлене біткен жұмсақ анар. Мұндай анар ләззатқа тез берілетін, жылдам балқитын қыздарға тән. Оның үстіне бұлар баяу ырғақты сексті ұнатады. Өзім қақпағын түсіріп унитаздың үстіне жайғасқанмын. Қыз аяғыма атша мініп қайта жазуға құлшыныс кірісіп жатты.
Мойнынан аймалап анарларын аялай сипаудамын. Ақтамағын берілей іскеп, омырауын сүйіп, емшегінің қоңырқай ұшын тіліммен жеңіл қытықтап өттім. Қыз берілең ырсып, саусақтармен шашымды салалай берді. Қосанарын жеңіл қысып, құлағының түбін өбіп өткен сайын сұлу маған үйкеле берді. Қашанда секс қылмас қыздар өздерінің дайын екенін даусының ырғағымен жеткізетін әдет емес пе? Мен қолымды юбканың астына жүгірткен сайын ыңырсуы жиілей берді. Қызды орнынан сәл көтердім де қатайға мүшемді суырып алдым. Мүше қап киіп жатқанда менің бір жағына қарай қисая біткен құралымның үлкендігіне риза болғандай бір жымиды да тілін еріндерін жалап өтті. Торлана тігілген жеңіл трусиді бір жағына ысырып қызды отырғыздым. Баяу ырғақпен қозғалудамыз. Мен ілгері кейін қозғаған сайын қыз бөксесін менімен бір ырғақта қозғалта берді. Анарын кезек сорумен аузым босамады. Құмарлықтың құдіреті ғой. Мен бітірбергенше сұлу ыңқылдап саусағымен клиторын берілей келіп екі рет бітірді. Келесісін қызды талтайта тұрғызып артынан ұрғыладым. Бар күшімді салып ыңқылдатып жатырмын. Туалетке кіріп шығып жүрген кей қыздардың жыртың күлкісімен құмарлары оянып, есікке жақындап тың-тыңдап жатқанына қарамадым. Бір қолыммен анарын қыса ұстап, бір қолыммен клиторды оқалап тұрып айдап жатырмын. Қысқа юбка жоғары түрілген қыз бөксесінің өте әдемі екенін аңдадым. Мен ұрғылаған сайын бүлк-бүлк етеді. Қыз тағы 3 рет бітіріп үлгерді. Ыңырси шыңғырды. Жалма-жан аузын баса қойдым. Ол болса саусақтарымен сорып өліп барады. Пергілеген сайын шылп-шылп еткен дыбыстан қыздың бірнеше мәрте бітіргенін сезіп тұрмын. Өзім бітірер кезде құмарлана жылдам ұрғыладым. Қайта айдағаным соншалық өлердей боянған қыздың опа-далап бұрқылдап кеткен болар. Арқамнан тер шықты. Бәрін бітіріп кабинадан шыққан кезде 2-3 қыздың тесіле қарап тұрғанын байқап қалдым. Қыздар туалетінде өткен осы айқас сәтті аяқталды деп ойлаймын. Мен түннің сәтті өткеніне мәз болып шығып бара жатқанымда жаңағы қыздың бір бұйрабас жігітті туалетке қарай сүйреп бара жатқанын байқап қалдым. Жалпы адамның жаратылысы қызық қой. Туа бітті, бойымен бірге жаралған, нәпсінің құпиясын шешу, ләззатты алудың қызығына таю еш мүмкін емес әрине. Жалпы алғанда еркек кіндік біткеннің бәрі көзбен жақсы көреді деген сөз бар. Бұл талассыз ақиқат. Әрине, әсіресе менің өзім жартылай жалаңаш қыз көрсем қозып кетемін. Ал нақтырақ айтсам, жартылай ашық кеуде мен қара қапрон киген қыз көрсем есім кететіні бар. Бұл жолы да сол әлсіздігіме жол бердім. Көлігім бұзылып, қара жаяу жүрген кезім, жұмыстан соң асықпай аялдамаға жақындаймын. Содан кейін итерісіп автобусқа кіресің, кептеліп 1 сағат тұрасың, әзер дегенде үйге жетіп талағылайсың. Жаяу жүрудің азабы осы. Осыны ойлап аяғымды әрең басып, аялдамаға келдім. Қара құрым адам, баяғы әдетімше қыздарды көзбен шешіндіріп, көпшілікті бір шолып шықтым. Әне, анау жерде талдырмаш келген жіңішке қыз тұр. Шамасы жұмыстан шығып келе жатқан болу керек. Көзімді еріксіз сырғытып оң жағыма қарадым. Пақ шіркін, көзіме оттай басылған шашын төбесіне түйген мойыл көзді, қара торы қыз болды. Ақ кофта, қара юбка, орташа биіктіктегі туфли бұл қыз кеңседе қызмет ететінін көрсетіп тұр. Қалың ернін жеңіл қызыл түске бояған, кірпігін тушпен қайыра көтеріпті. Талайды көрген сұлусың-ау шамасы деп ойладым ішімнен. Қалай таныссам болар екен? Танысудың сәті бірден түсе қоймады. Итерісіп сығылысып жүріп, сол мінген автобусқа мініп кеттім. Нәпсі шіркін естетпейді. Қыздан алыстамауға тырысамын. Ебін тауып қыздың артынан тақала тұрдым. Онсыз да қыздың сұлу мүсініне есім кетіп тұрған мен қасқа тақала түскен сайын асауым басын көтеріп дегбірім қашты. Ине шашар орын жоқ. Қаншама артқа сырғып, белімді аулаққа кетуге тырысқаным мен еш мүмкіндік болмады. Қатайған таяқтан тиген құралды қыз бөксесімен анық сезінді. Суық тер бұрқ ете қалды. Қыз тартымдылығын арттыра түсетін жеңіл әтір иісі де елтіп әкетіп, бір жағы бөксесін қадала тақалған құралдан ұялып, екі түрлі күйдің арасында әуре болдым да қалдым. Аз уақыттан соң нәпсі өз дегеніне жетті. Қызға тақала түсемін, байқаймын кетер емес сияқты. Бос тұрған қолыммен байқамағансып, қыз бөксесін сипап өтемін. Қыз үндемеген сайын батылдана түстім. Бір сәт демімді ішіне тартып, анарын қағып өттім. Ол жалт етіп бетіме қарады. Ойнақы жанарынан құмарлықтың жылт еткен ұшқынын қапысыз аңғардым. Ерінен жеңіл күлкі үйірілгендей болды. Жайлап қолымды алға жылжытып, қыздың белін құшақтағансыдым. Ұятсыз қол төмен сырғып, кіндіктен төмен жерін алақанмен бір аялап өтіп, қара юбканың етегіне барып тірелді.
Ендігі сәтте саусақтарым жыбырлап еріксіз етекті көтермек болды. Қыз қолымды қағып тастады. Мен тынши қоймадым. Алға қарай ұмсына түсемін. Қыз да байқатпай маған үйкеле түседі. Бөксесін жоғары төмен қозғап мені мазақтаумен болды. Жол бойы ләм деп тіл қатыспадық. Танауын тескен торпақтай боп қыз түскен аялдамадан мен де түстім. Сүмеңдеп еріп келемін. Қыз артына бұрылатын емес. Подъезге жеттік. 5-ші қабатқа көтерілдік. Қыз есікті ашты. Мен де соңынан ендім. Қызық, ішке ене бере қыз маған алғаш болып тіл қатты. Есімімді сұрады. Ұятсыз екенімді айтты. Сөйтті де шапалақпен бір салып жабыса кетті. Аймаласу, сүйісу, ләззаттың әсерлі буы басыма шапты. Басым айналып жүріп, ақ кофтаны жұлмалап жатқаным есімде. Қара юбканы лып еткізіп шешіп үлгердік. Екеулеп жүріп капроннан да құтылдық. Лыпасыз қалғанша аймаластық. 40 жыл төсек көрмеген адамдай жұлмаластық. Қызды керегеге тақап, бір аяғын көтере бере сұққан кезде есімді толық жиғандай болдым. Оның ақ еткен даусы шықты. Ары қарай белімнің бар күшін жиып изеңдей түстім. Қыз менен ұзындау еді. Түбіне дейін тыға алмай әуреге түстім. Келер мезетте қыздың екі аяғын көтеріп істеуге тура келді. Аз көп істегенім есімде жоқ. Белімнен басталған тәтті сезім жұлын тұтамды бойлай жүріп басыма тірелді. Керемет сезіммен бірге ақ қайнар бұрқ етіп қыздың ішіне кетті. Жабысқан қояндай біраз тұрдық. Қатты терлеген екенбіз. Демімді басып бетіне қарадым. Маған бірдеңе айтқандай болды. Түсінбедім. Бәлкім естімедім. Бар білерім, енді сәтін салса, қарнымызды тойдырып қыз төсегінің сапасын сілкіп тексеру еді. Ол енді келесі оқиға.